Елімізде сейсмостанциялардың санын көбейту қажет. Бұл жер дүмпуін болжауға көп көмегін тигізеді. Төтенше жағдайлар департаменті өткен брифингте мамандар осылай деді. Қазақстанның жер аумағының жартысына жуығы сейсмикалық аймаққа жатады. Анығырақ айтқанда 40%-інде адамға сезіле бермейтін жер сілкіністері жиі болып тұрады дейді сейсмологиялық орталықтың мамандары. Ал төтенше жағдайлар департаменті болса, халықты табиғи апаттан қорғану мәдениетіне үйрету керек. Үрей мен дүрбелең тек қана зиянын келтіреді деген пікірде. Алматы сейсмикалық аймақ жылына 200-ге тарта жер сілкінісі болып тұрады. Оның бәрі бірдей тұрғындарға сезіле бермейді. Ал бүгін түндегі дүмпу ошағы жер қабатына шақын, яғни 7 шақырым тереңдікте болған. Сондықтан Орталық Азия елдеріне, соның ішінде Қазақстанда айқын білінген. Мамандар пікірі осындай. Әр адам өзіне жауапкершілік алу керек. Сіз биік үйде тұрасыз ба, көп қабатты жоғарыда жер үйде тұрасыз ба, ол жер үйдің сапасы қалай салынды, қай жерде тұр, ол біріншіден соған байланысты. Екіншіден, Алматы сейсмикалық қауіпті аймақ болғаннан кейін, бұл жерде тұрған тұрғындардың барлығы жер сілкінісінен алдын ала сақтану шараларын білу қажет деп ойлаймын. Оның барлығы төтенше жағдайлар департаментінің сайттарында тұр, мектептерде де оқылады. Қарапайым сақтану шараларын білу керек деп ойлаймын. Зілзаланың қуаты 5 балл болды. Мұндай кезде дабыл соқпайды. Бұл көлемдегі магнитуда қатты залал келтірмейді. Сирена жер сілкінісінің қуаты 5.5-6 балдан асатын дүмпуді сейсмостанциялар тіркеген кезде ғана іске қосылады. Мамандар түнде дабыл белгісінің берілмеу себебін осылай түсіндірді. Алматыда 843 электр сирена бар. Түнде 11 мыңнан астам адам қауіпсіз жерде түнеп шықты. Қалада осындай жағдайда халық жиналатын 400-ге тарта орын бар. Қалада азаматтық қорғанысқа қатысты шараларды жасап жатырмыз. Мәселен, 13 мыңнан астам адам мен 4 мың техника әзір. Алматыда 10 мыңға жуық көп қабатты үй бар. Сондағы QR коды бар метал тақтайшадан халық жиналатын пункттерді білуге болады. Қала бойынша осындай 23 мың тақтайша орнатқанбыз. Сейсмологтар түннен бері 100-ге тарта афтершок тіркелгенін айтты. Афтершоктар алғашқы дүмпуден әлдеқайда әлсіз болады. Сондықтан оның 5-6-ауы ғана тұрғындарға сезілді. Мамандардың айтуынша, Түркияда болған табиғи апаттан кейін афтершоктар әлі тіркеліп отыр. Одан үрейленудің қажеті жоқ. Сонымен қоса алдағы уақытта жер сілкінісінен хабар беретін дәрмен бағдарламасын тағы да жетілдіру жолдары қарастырылады. Қырлығаш Қайпекова, Эдуард Кон, 24 KZ, Алматыдан.